Адамдар адасу салдарынан түрлі жаман әдеттерге бой алдырады, ал оның соңы кейде айықпас дертке ұласады. Бүгінде есірткіге есі кетіп, ішімдік ішіп, ағзасын улағандар аз емес. Уақытша ғана құмарлық әдеті аты жаман ауруға шалдықтырар кезі де болады. Армысыздар, эфирде денсаулық. Бүгін біз зиянды әдеттен туындайтын аурулар туралы әңгіме қозғаймыз. Ендеше бүгінгі студия қонақтарымен таныс болыңыздар. Облыстық наркологиялық диспансерінің учаскелік дәрігері Қорлан Елеуова және Мұнайлы аудандық ауруханасының нарколог дәрігері Азамат Бужанов және облыстық наркологиялық диспансерінің нарколог дәрігері Индира Оспанова. Қорлан Амангелдіқызы, есірткі жөнінде толықтырып айтып өтсеңіз. Енді нашақорлық дегеніміз бұл қазір ғасыр дерті болып отыр. Нашақорлыққа адамзаттың тұлғаның кері дамуына әкелетін осы дертпен күресуге бұл тек қана маманның емес, адамзаттың, бүкіл халықтың, әлемнің күресі деп ойлаймын. Осындай шаралар қазір көптеген жүріп жатыр. Нашақорлық дегенге келетін болсақ, енді бұл адамның ағзаның есірткі қолданғаннан болатын тәндік немесе психикалық дерті деп айтамыз. Нашақорлықпен қазір енді біздің облысымызда есепте тұратын адамдар саны жоғары деп айтуыма болады. Қазіргі облыстағы. Күннен күнге көрсеткіш деңгейі жоғары, иә? Көрсеткіш деңгейі жоғары, әсіресе анаша есірткі затын қолданатын жастар саны кішкене жоғарырақ болып отыр. Облысымызда алкоголизммен немесе осы нашақорлықпен, маскүнемдікпен, нашақорлықпен есепте тұратындар саны 3400-ден астам адам болса, осының немесе нашақорлыққа немесе есірткі қолданатындар саны 1545 адам болып отыр. Оның жаңағы 18 бен 29 арасындағы жастар саны 422 адам, осы жастар болып көрсеткіші бар. Бұл әрине басқа алдыңғыдағы жылға қарағанда, 2015 жылға қарағанда, мына есірткі, героин, есірткі затын қолданған адамдар саны аз болғанмен, мына анаша есірткі затын қолданатындар саны жоғары көрсеткіш көрсетіп отыр. Әсіресе жастар аралығында. Яғни жоғары көрсеткішке қол жеткізудің себебі не деп ойлайсыз? Жоғарғы көрсеткішке бұлай жетудің несі бұл жастарының қазіргі таңда бос уақытының болуы деп ойлаймын, және де сырттан иммигранттар немесе басқа да сыртқы адамдардың орын алуы шетел азаматтарының келуі деп те ойлаймын. Және де қазіргі таңда мына есірткі заттарының түрлері өте көп болып жатыр. Жаңа қазіргі соңғы кездерде синтетикалық наркотик дейді, жастардың тілімен спайс немесе сол GVH есірткі синтетикалық наркотиктің шығуының себебі де деп те ойлаймын. Өйткені қазіргі таңда біздің Маңғыстау облысы болмағанмен Қазақстанның, әсіресе Шығыс Қазақстан, Алматы қалаларында осы синтетикалық есірткі түрінің пайдалану көрсеткіші көрсетіліп отыр. Не себепті ол есірткілерді қолдану қолжетімді болып отыр ма? Қалай жетіп отыр осы өңірлерге? Енді есірткілердің басқа түрлеріне қарағанда анаша есірткі заты біздің Қазақстан жерінде өсірілуіне байланысты, яғни басқа Жамбыл облыстарында, басқа облыстарында өсірілім көрсеткіштері бар. Сондай сояқта олмен әрине есіртке қарсы күрес органдар жұмыс жасап жатыр. Сондықтан деп те ойлаймын, және де синтетикалық айтылып отқан есірткі заты басқа есірткіге қарағанда бағасы жағынан қалай айтсам болады? Арзан деп сатылып, осындай сатылымда болғаннан кейін. Яғни әр адамға қолжетімді арзан бағада болып тұр ғой? Солай деп айтуға болады. Ол осы 2015-тің бастапқы жылына дейін бұл затты есірткі тектес заттар құрамында болған жоқ. Өйткені бұл затты сол есірткі затын сатқан адамдарды тіпті қамауға немесе қылмыс есебінде алынған жоқ. Ол осы 2015-тің 1 қаңтарынан бастап осындай заң қабылданып, сол синтетикалық қосылыстағы осы есірткі заттары қазір есірткі деп табылып, онымен күрес енді жүргізіліп жатыр. Енді таңда бұл көрсеткіш азаяды деп ойлаймыз, өйткені ол заттарды қазір қолданатындар да, немесе сол зат табылатын адамдар да кәдімгі қылмыскер есебінде жазаланады. Жаңа ғана айтып өттіңіз, көрсеткіш көбейіп отыр деп, иә? Олардың көбі ерлер ме немесе әйелдер ме? Жас шамасы қандай аралығында? Анашамен көбейіп отқан адамдардың көбіне ер адамдар.
енді әйел азаматтар жоқ деп айтпаймын, оның да бір 10% әйел адам деп айтуға болады. Көбіне ер адамдар, көбіне ер адамдарымыз 18 бен 34-35 жастағы арасында ер адамдар саны жоғары көрсеткіш беріп отыр. Сонымен елімізде соңғы 10 жылда нашақорлар саны 13 есеге көбейді деген ақпарат бар. Осы орайда Индира Советқызы, мұндай көрсеткішке қол жеткізудің себебі не деп ойлайсыз? Мұндай көрсеткішке қол жеткізудің себебі, жаңа Қорлан Амангелдиевна айтып өткенде, түнгі клубтардың көбеюі, оның жұмыс жасауының ұзақтығы, жасөспірімдердің спортқа емес, көрген қазір компьютер, телевизор, ашық түрде көрсететін заттарға тез еліктеу. Яғни бос уақыттың көптігі, деп ойлаймыз. Спорттық жаңағы және қоршаған ортасы. Қоршаған орта болғанда, оған енді нақты себеп не деп ойлайсыз қоршаған ортада мысалы? Бір сол жасөспірімдердің ішінде бір бала қолданатын болса, оны әуестендіруге алып келеді, жан-жағындағы қоршаған ортаны. Зиянды әдеттерге құмар адамдардың қандай ауруға шалдығуы мүмкін алдағы уақытта? Ол ішкі мүшелердің ауруына. Қандай? Ішкі мүшелердің ауруы ең бірінші қан тамыр, жүрек ауруларына және бауыр ауруларына келеді. Ең бірінші. Не себепті жүрек, содан кейін бауыр кезектен? Қан тамыр, жүрек ауруларына алып келетін себептері алкоголизмнің сатылары болады. Бірінші, екінші сатысы. Екінші физикалық сатысында адам организмде алкогольді тез ыдырататын ферменттер жаңағы активті түрде көбейе бастайды. Және зат алмасудың бұзылысы пайда болады. Соның арқасында жаңа қан тамыр жүйесінің бұзылысы. Нәтижесінде жаңағыдай жүрек ауруына келіп соқтырады. Қан тамыр ауруларына алып келіп соқтырады. Және бауыр ауруына. Бауыр ауруы енді ол организмнің улануының себебінен. Бауыр фильтр болып саналады. Барлық отты заттың бәрі бауырдан өтеді. Сондықтан бауырдың қызметі аса түрде бұзылысқа душар болады. Мәселен, есепте тұрған әйел адам жүкті болса, одан туған нәресте қаншалықты сау болып тууы мүмкін? Әрине, сау бала туылмайды. Маскүнемдікпен жаңағы маскүнемдікке шалдыққан әйелден сау бала туылмайды. Және оның әйелдің қанша дозада қабылдайтыны, қай айдарда қабылдайтынына байланысты. Бірінші 3 айлықта баланың қалыптасу кезінде әйел адам ішкілік қолданған жағдайда, оның ол қалыптасу кезеңі өткен баланың. Сол ішкі мүшелері туа біткен ақаулармен туылуы мүмкін. Мәселен, қандай мүшелері зақымалады баланы? Жүрек. Ең бірінші орында жүрек, туа біткен жүрек ақаулары. Қорлан Амангелдіқызы, сіздің алып қосарыңыз болса, осы ретте? Жаңа айтып отыр ғой, есірткі қолданатын деп. Индира Советқызы айтқандай, бұл ағзалардан басқа соңғы кезде шығып атқан есірткілердің психика жүйесіне әсер етуі жоғары фактісі жоғары болып отыр. Өйткені синтетикалық есірткінің басқа есірткі түрлеріне қарағанда мидың қызметін, яғни нейрондардың, ми клеткаларының жойылуы жүреді. Сондықтан бұл есірткі қолданған адамның ақыл, ой санасы сол төмендеп бастайды. Яғни олардың ойлау қабілеті, есте сақтау қабілеті өте төмен болады. Және соңғы кезде осы есірткіні қолданған адамдардың психиатр немесе жүйке жүйесі ауруларына шалдығу жоғары болып келеді. Жасыратын жоқ, аталмыш орталыққа жаңағы өз еркімен немесе мәжбүрлі түрде келетін адамдар бар, көптеп кездеседі. Осындай кезде алдымен келушілерге қандай көмек көрсетіледі? Азамат Мерболатұлы, өзіңіз айтып өтсеңіз, егер де адам бас тартып жатса, оны қалай көндіресіздер? Бұл жағдайда келген кезде ең бірінші адаммен сөйлесуден бастаймыз барлық нені. Қандай ауырлықта болған,
науқас адам деп аламыз ғой енді. Науқас адамның қандай ауырлықта, қандай күйге шалдыққанын анықтап алып, сондықтан оны өзіміз емханаларда емдейміз, или болмаса ауруханаға жолдаймыз. А егер де жаңағыдай еріксіз емдеу орталығы бар, осы неде қалада орналасқан, сояққа жатқызамыз, жаңа еріксіз деп жатсыз ғой, еріксіз емдеу орталығына. Әртүрлі мөлшерде оның енді комиссия шешеді, қаншалықты ұзақтық болатыны жаңағы емнің аурудың ағымына, жаңағы ауырлығына байланысты. Қазіргі таңда мынау емделушілердің көпшілігі өз еркімен келіп жатқандар ма, немесе біреудің еркімен келіп жатқандар да бар. келіп жатқандар? Ата-анасы жаңағы хабарласатындар, өз еркімен келетіндер бар. Өз еркімен емес, былай немен жаңағы полиция қызметкерлерімен алып келетіндер бар, мәжбүрлі емдеуге жіберетіндер деген сияқты. Сондықтан барлық жағынан да көмектесуге тырысамыз, өзіміз де емдейміз, жаңағы жолдамамен де жібереміз деген сияқты. Мұнайлыда наркологиялық аурулардың жай-күйі қандай қазіргі таңда? Наркологиялық мұнайлыда ашылғанымыз... Жоғары деңгейде ме, немесе орташа, төменгі? Орташа да деуге болады. Біздердің ашылғанымыз енді көп болған жоқ, 1-2 жылдың жобасы болып қалды. Адамдар енді біліп, енді хабарласып, біздер сосын жаңағы тәулік бойына жұмыс жасаймыз. Любой кезде келіп, барлық жағдайда келіп, адамдар хабарласып не істеп жатады. Қалаға келіп қатынап кете алмайтын адамдар болса, сол ауылда баяғы ескі аурухананың бір жағында ашылған, сол жерге келіп хабарласа болады әрдайым. Көмектесуге, емдеуге. Ал мұнайлыдағы көрсеткіш қандай, жоғары ма? Орташа? Орташа. Жоғарыда емес, төменде емес, орташа. Оның енді біздерге біз себебі жаңағы миграция деп айтып отыр, жаңа Амангелдиевна. Сол сияқты біздерде қазір жақын алыс елдерден келіп кетінді адам көп. Соның көбі мына қалаға жақын болғаннан кейін мұнайлыға шоғырланады. Көпшілігі келеді, жаңағы есепке тұрады деген сияқты. Сондықтан біздерде енді алып баратқан көп емес, аз емес, бір орташа есеппен. Орташа есепте тұрған, орташа, иә? Орташа, көлемі. Адамдардың арасында осы адасу неден пайда болады деп ойлайсыз? Оның енді себептері көп қой. Негізгі себептерінің, адасудың негізгі себептерінің бірі деп жаңағы жас күнінде адамдар, жас жігіттер, жас қыздар жаңағы қоршаған ортасына байланысты болады. Елік дейді деген сияқты қоршаған ортаға адамдар. Негізгі себептерінің бірі сол деп ойлаймын. Еліктеушілік. Жаңа ғана Қорлан Амангелдіқызы айтып өтті, иә, мынау жасөспірімдер мынау спайс дейді, жаңадан шығып жатқан есірткінің сондай түрлерін қолданады деп. Сіздерге тіркеліп жатқан жастардың арасында осы спайсқа еліктегіштер көп па? Жоқ, ол біздің неде облыс бойынша да тіркеліп жатқан жоқ ондай әлі. Маңғыстау облысы бойынша бұл есірткі түрімен немесе синтетикалық есірткі түр дейді ғой, бұл синтетикалық есірткі түрлерімен тіркелген адам жоқ, яғни ол адам тіркелген жасөспірімде ешқандай адам жоқ, бірақ бұл есірткі заты бізге шет желден келді ғой, алқасқа бұлмен тікелей осы есірткімен күрес жүрген Белоруссия елі болатын. Өйткені жастардың өлім саны жоғарылап бастағаннан кейін артынан бұл есірткі Алматы қаласынан, Шығыс Қазақстан жақтарынан қазір анықталды. Ал Маңғыстау облысында бізге енді бұл қуанышты жағдай деп те ойлаймын. Енді жұмыс жүргізген шаралардың да нәтижесі болар. Бұл синтетикалық есірткі заты туралы мәлімет әлі болған жоқ, ондай тіркелген жоқ. Азамат Мерболатұлы, дәрігерлер қанша ескерту айтса да, жаман әдетінен арылғысы келмейтіндер де бар. Мұндай жағдайда осындай адамдарға не істеу керек деп ойлайсыз? Көбіне жаңа Қорлан Амангелдиевна айтып кеткендей, біздерде жаңағы нашақорлыққа немен тұратын адамдардың саны көбіне 18 жас пен 34-35 жас аралығында болады. Сондықтан шама келгенше енді үлкен жастағы адамдар ғой, былай қарасаңыз, келіп өзімізді жаңағы сөйлесулер жүргіземіз, әртүрлі мектеп нелері болса, колледждерге барып, жаңағы дөңгелек столдар өткіземіз дегенде, салауатты орталық, салауатты денсаулық сақтау орталықтары бар, солармен әртүрлі мынандай нелер шығады, жаңағы брошюралар таратылады, әртүрлі адамдарға түсіндіріледі, осылай дұрыс емес деген сияқты. Егер адамдар емделуден бас тартқан жағдайда мәжбүрлі түрде емдеу сіздерде қарастырылған ба? Мәжбүрлеп
емдеу бізде қарастырылған. Енді өкінішке орай қай есірткі қолданатын адамдарда маскүнемдікпен салыстырғанда өзін ауру деп есептемейді. Сондықтан бізге өз еркімен келетіндер саны енді аз деп айтсақ та болады. Ал мәжбүрлеу емдеу орталығы бар. Мәжбүрлеу емдеуге әрине бұл сол адамның ата-анасы немесе жақын туысқандарының берген өтініш хатымен ішкі істер орталық ішкі істер органдарына, яғни сол мұнайлы болсын, басқа райондар болсын, қалалы болсын, әркімнің сол өзіне қарасты ішкі істер органдарына арыз түсіріледі де, сол арыз бойынша мәжбүрлеу емдеу орталықтарына жабылады. Бірақ бұл орталыққа жабылу ардында әрине сот наркологиялық сараптамадан өткізіледі. Бұл кісінің сол маскүнемдікке болсын, нашақорлыққа болсын шалдыққан ба, және қандай сатыда, және қанша уақыт ем алу керек ұзақтығы анықталып, іс қағазы беріледі. Ары қарай бұл сот тұрғысынан жүргізіліп, соттың шешімімен ғана мәжбүрлеу емдеу орнына жатқызылады. Яғни осы ауруға шалдыққан науқастардың емделу ұзақтығы көрсетілген бе сіздерде? Осындай айдан мынандай айға дейін? Емделу ұзақтығы көрсетілген, қазір 6 ай мен 2 жыл аралығында. Енді қазір біз 6 ай мен сол 1 жыл аралығында ем жүргізіп отырамыз. Бастапқы мәжбүрлеу емдерін. Қорлан Амангелдіқызы, облыстық диспансердің қазіргі таңда жай күйі қандай? Көңіл көнште ме, немесе мамандар жеткілікті ме? Науқастарды емдейтін дәрі-дәрмектер қалай қарастырылған? Біздің облыстық нарколог диспансерде әрине барлық Маңғыстау облысындағы сияқты дәрігерлер саны жеткіліксіз. Бұл тек қана бұл наркологиялық диспансерге емес, басқа да медицина жағынан дәрігерлер саны басқа облыстарға қарағанда Маңғыстауда жеткіліксіз. Және де қазіргі таңда психолог мамандары, енді бізде психолог мамандар жеткізеді, осы жылдан бастап жақсы психолог мамандар келіп бастады, бұл қуантарлық жағдай. Сонымен бірге диспансерлерде, ауруханада да бізде бөлімшелер болғаннан кейін дәрігерлер саны жеткіліксіз деп айтуға болады. Ал дәрі-дәрмектер бәрі қарастырылған, ем бәрі ұзақтығы бұл тегін. Емді бізде диспансерлік емнен ем алуына болады, яғни ауруханадан шыққан адамдар өзінің қайталамас үшін, сондай әрі қарай сатыда өтіп кетпеу үшін поддерживающий дейді, яғни көмек ретінде ем алуына болады. Және де ауруханаға жатқызылады. Ал жаңа айтып отқандай емге келіспегендер мәжбүрлеу орындарына жіберіледі. Зиянды әдеттерден туындайтын ауру түрлерін айтып өтесіз бе? Зиянды әдеттерден туындайтын енді бұл қай есірткі түрін қолдануына байланысты. Және ол маскүнемдікке шалдыққан ба, есірткі қолданатын адамдар ма? Маскүнемдікке шалдыққан адамдардың енді зиянды шалдығатын ауруларының көбісі бұл айтып отыр, іш құрылыс аурулары, яғни жаңағы Индира Советінің айтып өткендей бауырдың, жүрек қан тамырының, ағзаның бұзылыстарын алып келеді. Жүрек ақаулары өте жоғары болады, өйткені бұл қолданған адамдардың артериялық қан қысымының жоғары болуы осындай көптеген ишемиялық жүрек ауруларын алып келеді. Ал есірткі затын қолданатындарға келсек, енді есірткі затын ине арқылы қолданатын заттарды, мысалы героин болсын, басқа да қазір героиннің да түрлі шығады, дезоморфин дейді, түрлі есірткі түрлері синтетикалық. Бұларды қолданған адамдардың негізгі аурулары бұл соқтыратын жұқпалы аурулар, яғни айтып отқан гепатит ауруы жұқтырылуы болады. Гепатиттің түрлері, С гепатиті біздің науқастарымыздың ине арқылы пайдаланатын адамдарда шалдыққан проценті жоғары пайызда болып келіп тұр. Осындай ауруларға алып келеді. Ал айтылып отқан анаша болсын, синтетикалық тарту арқылы пайдаланатын нелерде бұнда көбіне тыныс алу жүйесі және ми қызметінің аурулары көп болып келеді. Яғни ол тек қана тыныс алу бұл созылмалы бронхит немесе тіпті рак ауруларына, тыныс алу органдарының аурулары өте жоғары пайызда болады. Рахмет. Индира Советқызы, наркологиялық ауруларды қандай тәсілдермен емдейсіздер? Ең алдымен. Бізде поэтапно дейміз, өзінің сатылары бар. Саты бойынша Аурулардың алкоголизм, маскүнемдікті өзінің сатысы болады, нашақорлардың өзінің емдеу сатылары болады. Емделу ұзақтығы да әртүрлі шығар, олар? Емделу ұзақтығы жаңағы өз еркімен жату орталығымен мәжбүрлі түрде емдеу орталығының
ұзақтығына байланысты сол сатысы да солай бөлінеді. Неше сатыдан тұрады, яғни емдеу? Мәжбүрлі түрде емделу сатысы 6 сатыдан тұрады. Ал өз еркімен келген адамдар? Оның да ерекшеліктер бар. Адам жаңа уланып түскен жағдайда бірінші оның организмін тазарту, одан соң жаңағы есірткіні немесе маскүнемдікті тоқтату. Сондай сатымен қарастырылады. Рахмет. Азамат Мерболатұлы талай жеткіншек қауіпті кеселдің құрбанына айналып, қазіргі таңда жыл сайын ата-ана, туған туыстарына осы қайғы-қасірет әкеліп жатқаны рас, иә? Мұндай жандарға көмек көрсетіліп, кеңестер беріледі ғой енді сіздердің тараптарыңыздан, иә? Нақты айтқанда қандай кеңестер бересіздер? Кеңестер енді ғана бастап жатқан жеткіншектер болса. Жаңағы алдын алу жұмыстары көбіне жүргізілетін, жаңағы салауатты өмір денсаулық сақтау жаңағы орталықтармен бірге әртүрлі дөңгелек столдар мектептерде болсын, колледждерде болсын, жаңағы оқу орындарында әртүрлі. Ол адамдарға қандай кеңес бересіз? Қай жерге бару керек, иә? Қай жерге бару керек, қалай не істеу керек, кіммен сөйлесу керек, кіммен сөйлеспеу керек. Егер сондай неге душар болған болса, қай орталыққа бару керек? Емделудің жаңағы түрлерін түсіндіріп, сосын жаңағыдай айтқандай, мұнай елдан осы 1-2 жыл болды, көп адам білмейтін еді, осы жақында біліп келіп бастап жатыр. Сол өзіміздің нақты қай жерде отыратынымыз, соның барлығы айтылады соған. Нашақорлық, осы нашақорлыққа тәуелділік тұқым қуалай ма? Тұқым қуалайды деген, енді менің ойымша қате ұғым, ол дейтін тұқым қуаламайды. Керісінше емделетін нәрсе бұл дейтін. Адам сондықтан мен нашақормын, или мен маскүнеммін деп бұғып жата бермеу керек, келу керек, сөйлесу керек, емделет, ары қарай адамның бәрі жақсы болып кетеді. Егер уақытында келіп, керекті орындарға хабарласса. Дер кезінде хабарласса. Сіздердің алып қосарларыңыз бар ма? Және адам өзіне деген жаңағы критикасы болу керек. Мен емделемін. Ол жерде бірінші адамның интеллектісі төмендейді ғой. Тек маскүнемдік немесе нашақорлыққа беріліп, қалған жұмыстарын бәрін ысырып қойып, тек сондай жаңағы орталар іздеп, сол физикалық, психикалық жаңағы әсерлерін алуды. Соның бәрін адам өзіне критикасы пайда болған кезде келіп, көмек алса, консультация беріледі, бізде психологтар жұмыс жасайды. Сол сияқты көмектер береміз. Әке шешесімен немесе сондай беседа с родителями дейді, жаңағы сұхбаттар жүргізіп, ортасын өзгертуін талап етеміз. Сондай көмектер. Одан шығып жатқан нәтиже бар ма сіздерде? Солай көмек сұрап келген адамдар бар ма? Енді бізге көмек керек, осындай жағдайымыз деп жағдайларын түсіндіріп барлық науқастарда деп айтпасақ та, арасында бар. Дұрыс жолға түскен адамдар болады. Нашақорлық тұқым қуалайды деген енді ғылыми мәліметтер жоқ, бірақ нашақорлық деген тұқым қуалайды дегенде қалай айтсақ болады? Нашақор ата-ана немесе маскүнем ата-анадан сол тәрбиені көріп өскен баланың бұл несі деп айтуға болады, сана сезімі, яғни ол сол есірткі затын көріп өскен, пайдаланған ата-ананы көріп өскен ненің, немесе сол ата-ананың біреуінің есірткі қолданғаны, немесе жаңағы қалай айтсақ болады, сол үйдің әлеуметтік жағдайының төмен ортада балдар, көбіне осындай балдар бізде есепте әрине жиі кездеседі, басқа былай толыққанды өмір сүріп жатқан баладан гөрі осындай ата-анасы қолданатынғандар, немесе әлеуметтік жағдай төмендер осындай себептерден болады деп айтуға болады. Ал генетикалық тұрғыдан енді ол именно ондай тәуелділік болады деп ойламаймыз, өйткені бұл бәрі созылмалы ауру болғанмен әркімнің санасына байланысты ғой, енді жазылатын дерт деп айтуға болады. Созылмалы деп айтылғанмен бұл дертпен күрес жүргізіліп жатыр, әрине. Бізде тек қана жаңа айтып отқандай біздің ем шараларымыздан басқа, бізде Павлодар қаласында реабилитациялық орталығымыз бар. Оған әрине квотамен мен емделемін, нетем деген адамдарға бәрі тегін жүргізіледі. Келем деушілер болса, әрине есігіміз ашық, біз сол қалаға, үлкен орталыққа бағыттап квота істеп бере аламыз.
Яғни Бұның бәрі сіздерге тегін осы жүргізіледі. облыстық наркологиялық диспансерге жолығу керек. Жолығу керек. Студиямызға келіп, осындай кеңестеріңізді айтып, тұшымды ойларыңызды білдіргендеріңіз үшін сіздерге рахмет. Құрметті көрермен, қашанда жаман әдеттерден арылуға кеш емес, тек ерік жігеріңіз болсын. Салауаттылықтың салмағын сезінген жанның қашанда дені сау. Басы ауырмаудың жолын білейік, аман болыңыздар.